Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгін бізде әдеттегідей аптаның бейсенбі күні мәдениет жанашыры айдары тікелей эфирге шығып отыр. Бүгін бізде қонақта оңтүстік Түркістан облысы Отырар ауданының құрметті азаматы, әдебиет және өнер қоғамдық бірлестігінің төрағасы Сағындық Қыдыр ағамыз бүгін бізде тікелей эфирде қонақта. Қонаққа яғни сұрақтар қойылады және де өскелең жас ұрпаққа айтар тәлімді әңгімесін бірге тыңдайық. Қайырлы күн, құрметті Сағындық Қыдыр ағамыз, қош келдіңіз. Бүгін тікелей эфирге бізге сұхбатқа келіскеніңізге алғысымыз білдіреміз. Осы орайда алғашқы сұрағымыз осы өнер жолына, яғни әдебиетті зерттеуге деген қызығушылығыңыз, тарихқа зерттеуге деген қызығушылығыңыз қалай пайда болды? Немесе бір себепкер жан болды ма? Рахмет. Енді мен осы Отырар өлкесінің тумасымын. Отырар өлкесінің Ақтөбе деген ауыл әкімшілігі бар қазіргі. Ол жерде тарихи жер, Отырар өңірінде тарихи жер, өздеріңіз білесіздер. Бұл қазақ өркениетінің, қазақ тарихының алтын бесігі. Қазақ тарихын зерттеген адамның бәрі алғашқы осылардан бастау керек. Отырар сонау көне заманнан аты белгілі, әлемге әйгілі болған үлкен қаланың бірі. Сондықтан мен енді мамандығым негізінде энергетик, мынау материалдық дүниенің инженерімін. Ал енді осы ауданға оқу бітіргесін жан-жақта Самарқандта, Ташкентте, содан Шымкентте істеп келіп, туған жерім Отырарға сол 68 жылы келіп, осы ауданда екі мекемені басқардым. Біреу осы ауданның электр жүйесі 17 жыл сонда, сосын кәдімгі партия комитетінің нұсқауыменен аудандық автокөлік кәсіпорнында директор болып істеп пенсияға шықтым. Ал енді менің тарихқа, әдебиетке өз жасымнан құмар болатынмын. Мамандығым басқа сала болса да туған жердің тарихы қызықтыратын. Сол үзбей оқыдым, мысалы үшін қызыққан адам. Бүгін менің қазақ әдебиеті жұлдыз журналдары, ол кезде шығатын Огонек журналы, орталықтағы Дружба народов деген шығатын нелердің несі күні бүгінгі дейін менің үйімде бар. Жұлдыз журналы сол 84 жылдан бері қарата барлық нөмірі сақтаулы. Соны қайта-қайта ашып, кейде әлем әдебиеттері нелері керек болған кезде соны қарап қоямын. Ал енді мен 68 келген жылы, бір-екі жылдан кейін осы өңірінде үлкен археологиялық экспедиция келді. Акишев деген үлкен археолог, даже Марғұланнан кейінгі археологияның атасы деп атауға да болады. Ол кісіні үлкен ұлама ғалым. Осы арада Академгородок деген соғылып, сол городокта тұрып олар көне Отырарды қазба жұмысын бастауға не қылды. Солардың Академгородтың светке қосуын, сосын жаздың күндері олар Байлдыр деген ауыл болатын, соның әдемі бір көлеңкелі бау болатын, соның ішіне киіз үй тігіп қатар отыратын, соның светтерін қосатын. Сосын өзім де соған қызығып, солармен араласатынмын. Ол кезде сол бір шеткейге кіргенімде бір жас жігіт мені шайға шақырды. Сол барсам келіншегі бар екен. Сол шайдың есімде қалғаны, ол ешқандай қантсыз-дымсыз анандай бір жалайтын тәттіменен шай берді маған. Жетсем ол өсігіндегі Байпақ екен. Карл Байпақ, жас жігіт 20-да. Сол Карл Байпақ, ол өзі айтты, менің мамандығым негізінде көр қазу. Мен осыға келдім, ол әлі ешқандай ғылыми атағы жоқ жас жігіт болатын. Ол енді сол жерден басталған, мен жаңағы аздап болса Отырар тарихынан хабарым бар, сол жерде әңгіме болып қалды. Орысша сөйлейтін кісі екен ол кісі. Сонымен мен де орыстың ішінен шыққам сол кезде. Сонымен екеуміз тіл табысып кеттік те, ол жыл сайын маған сол қазба ненің қорытындысын беріп отырды. Содан Отырардың барлық тарихына қанық болдым. Табылған нәрселердің жаңағы зерттеулері, лабораториялық қорытындылары, солардың барлығы кітап түгіледі екен. Сол кітаптар қолыма тиіп отырды. Сосын енді өзім оқуым бар, тоқуым бар. Туған жерім бар. Туған жерім Ақтөбе деген ауылда 3 төбе бар. Біреу Мергенбай төбе деп аталады, ол меніңше кейіннен қойылған Ақтөбе деп аталады.
екіншісі Бұзықтөбе. Ал енді Ақтөбе деген төбенің атынан Ақтөбе деген колхоз құрылған. Қазір сол Ақтөбе ауыл әкімшілігі, сол менің несінен. Соның енді аздап зерттелгені Бұзықтөбе. Бұзықтөбе осы Отырар өңіріндегі ең үлкен төбелердің бірі. Мынау Көңбұрдан, Арғыметтегі мына төбелер, Сейтман төбе, ана төбе, Арғыметтегі Сегіз төбе, Бербеттегі 10 төбе, оның барлығы Бұзықтөбеге келген дейді. Бұзық деген атаудың өзі ол үлкен қала барған, бір кезде Шілік деп аталған, бір жерде Бұзық деп аталған, бір кезде Бұзық деп аталған. Сол алғашқы сол қаланың орны айналасында сол жаңағы егіншілікпен айналысқан адамдардың қонысы болу керек. Ал енді Бұзық деген негізінде Бұзық. Өздеріңіз білесіздер, осы жерді мекендеген үлкен тайпаның бірі мына оғыздар. Оғыздар қазіргі түріктер, Анадолы түріктер, Азербайжандар, түрікмендер, содан кейін гагаuz халықтары осы негізгі солардың ұрпақтары. Ал енді сол оғыз несі екі тайпадан тұрған, үлкен екі тайпа екен. Біреу Бұзық тайпасы, үшінші Шоқ тайпасы деп аталады екен. Ал енді сол Бұзық қаласы сол негізінде ода орналасу несіне байланысты болған болу керек. Дарияның оң жағында тұрғандарды Бұзық тайпасы аталғанда, Арғыметтегі тайпасы өсігінде оқсыз деп жүрген қаланың, ал бір кездегі атауы Шоқ. Мына беттегі менің орталығы болған қазіргі Бұзықтөбе Бұзық. Ал енді сол оғыздардан қалған атау. Ал негізінде сол оғыздардан көп атаулар қалған бізде. Байылдыр деген де соның бір несі. Шауылдыр деген ненің тайпасы. Қазір олар Түркменстанның Ташауыз облысында тұрады, сол Шауылдырлер тұрады. Ал енді дәл осы біздің ауданымыздың орталығы Шауылдыр ауылында сол Шауылдырлердің мекені болған болу керек сөзімізді. Содан келе-келе өзі әр сөз мынандай жер атаулары мынау басқа елдердің біз енді отарында болдық қой, орыстың отауында болдық, орыстың отауында көп болдық. Алдында орыс империясы болды, кейіннен Совет одағы болды. Бәрі ол орыс билеген замандарда атау өзгеріп Шауылдыр болып атап кеткен болу керек. Әйтпесе ол Шауылдыр деп аталған басында осы елдің мекен. Міне осындай сөйтіп сол нелердің барлығына мен енді қызметім ауырлау болды. Екі үлкен мекеменің басшысы болдым. Ол кезде мен тек оқығаннан басқа арагідік жазуға қолым тимеген жоқ. Кейіннен сосын сол осыларды өзім білгенін келінгі ұрпаққа бір тастайшы, жазып кетейші деген ойға келдім. Өзі адамдар өтеді, тез өтеді. Әр күн тарих өзі. Өткен күннің бәрі тарих деп саналады. Ал енді дәл осы күнде айналама қарасам, сол менің жас кезімдегі көп адамдар қазір жоқ. Олар қанша нәрсені сырды өзіне алып кетті. Сосын енді менің туған жерімнің өзінің тарих, Ақтөбешілік деген жер олар. Ол енді алғаш қоныстанған жер. Керек десеңіз, сол Түркістан облысы құрылған кезде Түркістан облысына Шәуілдір өсігіндегі Отырар ауданы Шілік болыстығы болып кірген. Өйткені Шілік болыстығы өзі, бұл Шілік ауылы күнеден келе жатқан есті мекен, ескі орталық. Ал енді соның тарихы мені қызықтырып, сол 70 жылдан бастап соны сұрастыра бастадым корейлерден. Оғы дейманша есімде кірген жоқ. Балалық кезбен көп нәрсені білмей сұрамай қалыппын. Соған өкінем де. Ал енді сонан кейін сол 70 жылдан бері қарата корейлерден сұрап, сол Шіліктің тарихын, оны әсіресе Қоқан билеген заман, өздеріңіз білесіздер, біз әркімнің бодандығында болдық енді. Өйткені біздің өмір сүру салтымыз шіли бір орталыққа бағынған не болмады. Көшпенді халықтар малдың жайыменен әр тоғайда отырдық, әр құмда отырдық, қырда отырдық, таудың ішінде анаяқта отырдық. Бір-біріменен алыс орналасқандықтан ол бір жерде қалада болса тез әлгі ұйымдасып жауға қарсы тұруға болады. Ал бізді шетінен келіп жайлап басып ала берген. Біріне бірі хабар бере алмаған, жиналамаған. Міне сөйтіп 1809 жылы бізді Қоқан хандығы басып алған. Қоқан деген қала бар, Ферғана жақта, Ташкенттің ар жағында 150 километр жерде Қоқан деген қала бар, қазір атау қалған. Сонда кішкентай әлгі не болып құрылған бір адамның, бір үлкен байдың иелігінде болған. Кейіннен күшейе келіп, Бұхар несінен, әмірлігінен бөлініп Қоқан хандығы болып шыққан.
ең аяғында күшейе келе осы өңірді түгел байлап алған. Қызылорда, мынау неңіз, қырғыздарымыз қазіргі жетісу өлкесі түгел, біздің оңтүстік Қазақстан мынау неге дейін, Ақмешітке дейін түгел қоқан билеп өткен. Сол кездегі шіліктің үлкен тарихы, ондағы болған жаңағы датқалар, Тұрғанбай датқа деген болған. Ең аяғында 4 мәрте соғысып, Тұрғанбай датқа алғашқыда Түркістанда болған. Бектіктің қасында. Түркістанның датқасы болған. Кейіннен сосын сол Тұрғанбай жарамды адам болған екен, өте білімді адамдарда қасиет болады ғой. Мысалы үшін анау мынауың бәрін шешіп кететін беті бар, айтатын несі бар, мәселесін шеше алатын адамдарды қай уақытта болғанда ел жақтайды. Ел соның алдына барып жүгінеді. Сондай адам болу керек. Сосын жаңағы бек бір момындау кісі екен, соны билеп баратқасын ел айтып, жаңағы қоқан хандығына хабар беріп, мына Тұрғанбайды құртпасам, мынау бекке ешқандай жұмыс жоқ, іс жоқ, анау жоқ, мынау жоқ деген әңгімені айтып, Тұрғанбай датқа ең аяғында келіп өзінің шілігіне келеді. Сөйтіп өз үйін датқа алып құрады. Тұрғанбай датқа негізінде сол үлкен 2 соғысқа қатысқан. Ең соңғы соғысында 1852 жылы қоқан хандығынан соғыста осы Шошқа көлдің ар жағында Бұлтылдақ деген жерде сол мерт болады. 4000 солдат. Сосын жаңағы бие қанша адамын алып кетеді. Сөйтіп, осындай тарих мені қызықтырды. Сосын енді осыны оқыдым. Кейіннен сосын енді жазайын депті, соны не қылдым. Сосын енді біз енді егеменді қалғаннан кейін біз өз ardатымызға қарадық қой. Қарағаннан кейін өзі біздің кішкентай ғана ауыл Ақтөбешілік өзі негізгі қыпшақтардан тұрады. Кейіннен барып өсігінді араласа бастады ғой. Бұрын таза қыпшақтар тұрады. Қыпшақ дегеннің өзі білесіздер, 4 үлкен тайпаға бөлінеді. Соның біреуі құлан қыпшақтар деп аталады, біреуі қара қыпшақ деп аталады. Ал біздің ауылда қара қыпшақтардан не қылатын Бұлтың деген үлкен әулет тұрады. Ол әулетті менің бір класстас досым Сарықбек Нұрғали деген үлкен кітап жазып кетті. Бұлтың қыпшақтың шежіресін жазды. Сосын қалғандардың шежіресі қалды. Оның үстінде менің ата-бабамда шежіресі бар. Менің әкем өзі көп нәрсені білетін адам еді. Кезінде айтып отыратын осының барлығын. Бірақ мен жадыма сақтамаппын. Ал енді оны сұрап алатындай да жағдай жоқ. Ерте қайтыс болып кетті. Есімді кейіннен жинадым, 70 жылдары. Сосын барып, соған бет бұрып, сол шежіресін жинап, сол өзіміздің шежірені, сосын осы мекен дейтін Арғын, Керей, Тобықты деген ұлылар бар. Солардың шежіресін ойдағыда Сарықбек Нұрғали жазбаған адамдардың шежіресін бәрін жинап жазып қойдым. Соны жаздым. Сосын соның қасына сол ежелгішілік деген бірінші кітапты дайырладым. Сосын сол ежелгішілік енді алды тарих. Ол енді шіліктің тарихын отырардан бөліп алуға не қылмайды. Мен есептеп көрдім. Отырардан тіке санасаңыз шілік 17 километр жер екен. Ал енді мынау отырарда болып жатқан оқиға 17 километр жерге бармайды дейсіз бе? Ол барады ғой. Тек керек десеңіз атын арқандайтын жер. Отырар деген қонақтың атын арқандайтын жер. Оның үстіне ол өзі шуайлы жер. Қасында Шошқа көл деген өзі 21 көл бар. Соның бәрі қорап қалғанда тек Шошқа көл болған. Ең аяғы мына Түркістанға өтетін жерде бар ғой, су. Сол бір көл. Ар жағында Ақыркөл деген көл бар. Сөйтіп соны дарияға құйған. А қазір сол көлдің бәрі тек көктемде әшейін жүріп өтеді де, Шошқа көлі ғана қалған. Сосын Бөген өзенінің бойы Шілікте деген өзен. Шіліктің қазіргі Шіліктің орналасқан жері Шілікті өзенінің бойы. Ескі орыстың саяхатшыларының бірінде жазыпты, 1663 жылы Шілік көлін жағалай қоныстаныпты деп. Соған Шіліктің 200 жылдығын тойлады. Шіліктің өзі. Ескерткіш орнатты Серікжан Сейітжанов дегендер. Жолдың бойындағы. Жолдың бойындағы. Барып ашуға көмектестім. Сосын Шілік туралы, тарих туралы үлкен кітап шығарды. Бекжан Бейсенбай екеуміз бәріміз шығарды. Осындай тарих айта берейін. Өте керемет. Жоқ, керемет. Білген дұрыс, өскелең ұрпақтар, сізді көрген көрермендер, ертең тыңдайтын көрермендеріміз бір ерекше әсер алады деп ойлаймын бұл эфирден. Енді келесі сұрағымыз, сіз жаңағы көп зерттедім, көрдім, білдім деп жатсыз ғой. Осы сізді таң қалдырған бір ерекше жаңалық болды ма зерттеу барысында? Немесе қызықты оқиға есіңізге қалған?
Ол енді мені отырардың тарихы қызықтырды. Отырардың тарихы қызықтырғаннан кейін кейде сол қаладан көшіп келгеннен кейін сол артынан адамдар келеді, достарым келеді, кейбір жекжаттар келеді, бәрін отырар төбесіне алып баратырмыз. Ол енді отырар төбесінің тарихы терең. Сосын енді оның өзі отырар тарихының соңғы жағы қайырлы да ғой. Шыңғысхан сол 1219 жылы осы жерге басып кіріп, мынау мен бір әңгімелер жинағының кітабын шығарған. Соның біріншісі сол отырар ойраны деп аталады. Сол отырар ойраны сол Шыңғысханның бізге қалай келгені туралы тарихқа бейімделген әдеби әңгіме. Сондай сол тарихты барлығын сол көрсететінбіз. Соның бәрін не алатынымыз сол отырардың кейтесебінде сол 70 жылдан бастап мен сонымен айналыстым. Сөйтіп мына арада жаңа Қайырхан деген әңгіме бар оның ішінде. Қайырхан туралы жаңағы нелер. Шыңғысхан берді басып алдың алдында бұл жер мынау Хорезм Мұхаммед шаққа қараған. Ол үлкен мемлекет болған, оған көп нәрсе қараған. Бірақ олардың жіберген қатесі, Хорезм шақтың жіберген қатесі әр иелікті өздері қорғануға қалдырған ғой. Қайырхан хат жазып жіберген, осындай Шыңғысхан ертіс бойынан бері қарата қозғалыпты. Ал енді осыны қорғану үшін не істеуіміз керек? Бізге көмек бер деген ғой. Сонымен жаңағы бір Қараша Хажип деген несімен 10 мың ба 20 мың әскер беріп, осыменен сен өзің қорған. Шыңғысхан не қылады дейсің, сол жерден келе жатқан адам деп. Бірақ Шыңғысхан ол қаруланған еді, 200 мың әскер болады. Сонымен келіп басып алады ғой соны. Бұларда сол Қайырхан деген әңгіме бар, отырар ойраны деген әңгіме бар. Сол тарихқа бейімделген, кейбір шындыққа жанасқан, өз ойымды жазып неғылған әңгімелер. Дұрыс. Енді айтып жатсыз ғой, жаңағы кітаптар жаздым деп, осы уақытқа дейін қанша кітап жаздыңыз, және де сол еңбектеріңізді атын атап тұсын түстеп кетсеңіз? Мен негізінде жазғандарымды 2 кітапқа турладым. Бірінші ешелікшілік деп аталады, ол тарихқа байланысты. Берді отырар өмірінде тарихы қамтылады. Сосын соған сол 2-ші бөлімінде жаңағы нені әлгі шежірені қосайын дедім. Өйткені шежіреде тарихтың бір беті, бір саласы, ол ата-баба шежіресі. Көп адамдар өзінің ата тегін білмейді. Ол енді бір мақтанудың недің, бөлшектеудің несі емес. Бұл әр үй өзінің шежіресін білу керек, әр ұрпақ. Дұрыс айтасыз. Ол обязательно. Ол мысалы үшін өз әкесін, мынау менің әкемде намыстанатын адам қазақта жоқ қой. Қандай болса да әкесі біреу. Шеше де біреу. Ол басқа неге айырбастай алмайсың, басқа неменен ауыстыра алмайсың. Ол жаңыз болады ана біреу, жаңыз болады әке. Сондықтан оны құрметтеу керек, оның тарихын білу керек, зерттеу керек, соның бәрін шежіретіп жазу керек. Сондықтан соны жаздым, соны шығарайын деген ойым келді. Бірақ бір нәрсенің реті келіп қалды да, соны шығарып жүрейін деген ойменен мына бір кітап шығардым. Мына өмір өткелдері деп аталады. Ашып көрсетіп, кеңінен таныстырып. Бұл енді 2-3 бөлімнен тұрады. Алғашқысы сол отырар сазы деп аталады. Бұнда жаңағы әдеби әңгімелер, отырар сазы бірінші бөлім. Сосын осының ішінде жаңағы қалай болады? Менің жасым өзі бұлайша 40 жыл болып 80 болған, мен 82-демін. Ал енді мына кітапты кейін балалар шығара ала ма, шығара алмай ма? Осы шежіре бітіп қалсын деп, мына шежірені қосып бердім. Сосын енді мен күнделік жазатын адаммын. Күнделік жазамын. Күнделік деген нәрсенің өзі адамның көңіл күйінің сыры. Адамның көңіл күйінің сыры. Мысалы үшін кейбір оқиғалар болады, кейбір мәселелер болады, рештер болады, қайғылар болады. Соның бәрінде сол күнделікке түсіріп отырамын. Содан күнделік беттерінен деген бір кішкентай нәрсе қостым. Ізінді қостыңыз ба? Елдің, жердің несіне не қылады. Сосын енді мен көп оқыған адаммын, көп кітап оқимын. Орыстың 2 кітабы түсті қолыма. Содан бір даналық кітаптар екен, соны көшіре мынау елге керек болады деп аяқ жағында содан бердім. 600
87 екен ғой, 687 мынандай әлгі ақыл беретін, адамға не беретін әңгімелер. Мынандай сөздер ма? мақал мәтел сияқты нәрселер. Осындай осы кітап. Енді ежелдік деген кітап таяр тұр. Оған енді екі бөлім тұрады. Бірінші жағы тарих болса, екінші кейінгі жазған әңгімелерім де көп кіріп қалды. Кейде шахмат ойнаймын мен негізінде. Шахмат ойнайтын адам танымағасын енді өлең жазуға кірістім. Дұрыс. Өлең жазудың өзі де адам мені тынықтырады екен. Кейде барлық нәрсені не қылып, мына миыңды ұстап тұруға көмек етеді екен. Сондықтан айтарым жастарға, негізінде көп оқу керек. Адам өлгенше оқу керек. Мысалы үшін маған оқымай үндемей жата берсем де болады, ешкім ешнәрсе демейді. Иә. Ал енді бірақ оқу керек, оқығанды тоқу керек. Мынау өзі қария болғаннан кейін қай ортада болса да айтары болу керек. Ал енді ешнәрсе білместен тек қана ауылдың қатынның өсектеріне не қылатын қария, ол қария деп саналмайды, ақсақал деп саналмайды. Сондықтан сол Керемет. екінші сол күнделік беттерінен жаңағы өлеңдердің бәрі әшейін былайша не емес, әлгі жаңағы нелерімді кейбір күнделік беттерінен деген тарау болады, онда да соны жаңағы неге әлгі өлең түріндегі де жаздым. Дұрыс. Менің мысалы үшін мына арада біздің өзіміз тұстастарымызда қалмай бара жатыр. Бір шай ішетін кезіміз болып жүреді, айына бір мәрте. Соған Әлімбаев деген мынау атқозы бастырған үлкен бір азамат бар. Мысалы үшін сен білмейсің енді, сол 80-ші жылдары біздің аудан республика көлемінде жүгерішілден ірі жетістікке жетті. Анау Пампилов деген аудан бар Алматы облысында. Сол Пампилов деген қайта бізге келіп көретін болды. Сол кездерде мысалы үшін жүгері деген нәрсе өсірді жерде, а жүгері ол сумен өседі. Сонда мынау Әлімбаев деген ватқозы басқарды көп жыл. Сол 30 жылдай басқарды деймін, 30 жыл басқарды. Сол Әлімбаевтың сол жүгеріге қосып, жүгеріні өсіруде үлкен үлесі бар. Сол енді қай күні бір көңіл сұрайды деп барсақ жатып қапты байқұс. Қартайып қалыпсың-ау деп жаңағыға өлең жаздым осындай. Керемет. Қалай екеуміз кездескенбіз. Болған әңгімесінің бәрі. Осындайдың туады, мен сен түсіндірсін айтып. Иә. Міне осындай. Дұрыс, өте керемет жауап алдық деп ойлаймын. Енді соңғы сұрағымыз болсын. Сіздің оқырмандарыңызға болашақ осы кітабыңызды оқиды, енді Құдай қаласа, жастарға және осы тарихпен айналысып жүрген жас буынға айтар кеңесіңіз, ақылыңыз болса? Айтарым енді жаңа айтып та қойдым. Қай жас болса да талпыну керек. Ең бірінші, мынау өзі адам өзін өзі тәрбиелеу керек. Қайда болғанда да. Мысалы үшін бос жүрістен, бос әңгімеден ешнәрсе шықпайды. Әсіресе мектеп жасындағы балалар. Қазіргі замандарда өзгеріп бара жатыр. Сондықтан ең бірінші адам өзіне жүктелген жұмысты абыроймен атқару керек. Мысалы үшін жастың оқушының ол міндеті оқу. Сондықтан сол орта білімді жетелік деңгейде алу керек. Мен кішкентай кезімнен жақсы оқыған адам, медалистпін өзі. Институтта кәдімгі жақсы оқыдым. Ал енді сол талпындық, ол мүмкін біздің қанымызда бар шығар. Әйтпесе менің әкем қат танымайтын, шешем қат танымайтын адам. 40 жыл қой баққан адамдар. Ақтөбенің әр қырында жүріп қой баққан. Біздің сол жастық балалық кезіміз сол қырдағы қараша үйде, киіз үйде, тесік толы киіз үйде қалды. Сөйте жүріп біз енді сол өзіміздің талпынып оқыдық. Сондықтан да жастарға айтатын әсіресе сол өзіне міндетті жақсы атқару керек. Әгер де сол мектепте өз шаруасын жақсы атқарған, соны сөйтіп есейген балалар қай жұмыста да болса да өзінің соны алып кетеді. Сосын адам оқу керек, бос тірлікпен айналыспау керек. Сол оқығаннан кейін сол кітаптардан үлгі алу керек. Көп нәрсе бар, мысалы үшін орыс әдебиеті деген әдебиет үлкен әдебиет. Біздің қазақ әдебиетінің өзі қазір үлкен әдебиет. Бірақ біздің әдебиетіміз халыққа танылмаған әдебиет. Халық дегенім шетелдерге. Әгер де біздің Нұрпейісовтер мысалы үшін шетелдерде танылған жалғыз жазушының біреуі Нұрпейісов. Қан мен тер мысалы үшін соңғы парыз. Осылардың өздері где-то 50 шақты дүниежүзінің тілдерін аударды. Нұрпейісов қайда барса да алақанын салады. Ал енді сол деңгейде жазатын жазушылар бізде көп. Міне осылардың бәрін оқу керек. Осыларда көп нәрсе бар.
айтатыным сол. Өте келелі сұхбат болды деп ойлаймын. Келісім беріп, сұхбатқа келіп, өзіңіздің жаңағы шығармашылық жолыңызда, кітап жазу жолындағы ерекше естеліктеріңізбен бөліскеніңізге алғысымызды білдіреміз. Құрмет көрермендер атынан да алғысын білдіремін. Мінекей құрметті көрермендер, бүгін біздің тікелей эфирде болған мәдениет жанашыры айдары аясында өткен эфиріміз өз мәресіне жетті. Біз қоштаспаймыз. Келесі эфирде сау саламатта болыңыздар. Сау болыңыздар.